Армысыздар, қадірлі көрермендер, бүгін Францияда тұтқында отырған оппозициялық саясаткер Мұхтар Әбіләзовті қорғау комитетінің алғашқы баспасөз мәслихаты өтті. Сол баспасөз мәслихатында үндеу жарияланды Франция президентіне, Еуропарламентке. Бүгін бізде қонақта аталған комитеттің мүшесі, белгілі саясаткер Жасарал Қуанышәлі Мырза. Қош келдіңіз. Рахмет. Жасарал Мырза, жалпы комитеттің негізгі басты қызметтері түсінікті. Бірақ та біздің мынау қоғамда сіздердің тәсілдеріңіз, жұмыс жоспарларыңыз қандай болмақ? Өйткені біздегі жағдайды, заңды, құқықтық Қазақстандағы жағдайды біз жақсы білеміз. Енді біздің комитеттің жұмыс жолдары, тәсілдері, амалдары сол өзің айтқан жағдайға тікелей байланысты болады. Өйткені Қазақстанда қалыптасқан тоталитарлық билік жағдайында, саяси қуғын сүргіндер жағдайында, қудалау жағдайында қалыпты амал, тәсілдер, жолдар іске аспайтыны белгілі. Сондықтан біздер мүмкін болған барлық басқа тәсілдерді қолданамыз. Енді әлбетте осы қазір ғана біз баспасөз мәслихатынан келіп отырмыз. Ондай шаралардың өзіне әргезде әртүрлі кедергілер қойылып жатады. Мәселен, осының алдында біздің комитеттің мүшесі Игорь Коловты кеше, жексенбі күні, демалыс күні бұлайша айтқанда, қаржы полициясы ұстап, күшпенен ұшаққа отырғызып, Қостанайға алып кеткен. Қандай қажеттілік мысалға жексенбі күні сөйту, тек қана осындай айталық баспасөз мәслихаты емес, одан басқа мысалға әртүрлі пикеттер артынан ұстап, соттап, айып салатыны белгілі, ол да үйренші жағдай айналды. Бірақ сөйту деген деп, тағы да қарап отыруға болмайды. Басқа да сондай саяси қоғамдық акциялар. Сосын әрине бәлкім одан көрі күштірек қамалдар жасарымыз, бірақ оны алдын ала айтудың қажет жоқ деп есептеймін. Одан басқа өте маңызды әрекет ол халықаралық деңгейге шығу. Бұл болып та жатыр. Болып та жатыр, өйткені біз енді тек бұндағы азаматтар емес, сол Еуропа жақтағы бұрыннан сол жаққа шығып кетуі мәжбүр болған азаматтар бар. Олар да қарап отырған жоқ. Сосын ондағы халықаралық ұйымдар бар. Қазақстан көзітіп қадағалап қарап отырған. Қазір көбісі Қазақстан шынменде тоталитарлық мемлекет ретінде біздің билікті мойындап отыр. Сіз жаңа Коловтың суыт Қостанайға қайтарылғаны туралы айттыңыз. Сізді де қаржы полициясы шақырды. Жалпы осы қаржы полициясының қоғам қайраткерлерімен, саясаткерлерімен кездесуге не үшін ынталы болып жүр? Ол өзінен өзі ынталы болып жүрген жоқ әрине. Олар бұйрықты орындап жүр. Не айтты, жоғары жақтан соны орындайды. Шын мәнінде қаржы полициясының бұл ешқандай да міндет емес, бұндай істермен айналысу. Өйткені бұл қаржылық мәселеге қатысы жоқ. Мысалға мені айталық қиылмасы басқа не деп шақырады? Қаржыға менің қандай қатысым бар? Әйтпесе басқа да сон мен сияқты азаматтар. Бұл шын мәнінде қазіргі қаржы полициясын ақорда саяси полиция ретінде пайдаланып отыр. Бұрын патшалық Ресейде болған ондай. Солай аталған саяси полиция, политическая полиция, политический сыск деп аталған. Олар жасырмаған, солай өздері атап, солай жұмыс істеген ашықтан ашық. Ал бізде жаңағыдай сол бүркемелеп демократиялық түр көрсетіп, шын мәнінде тоталитарлық өзінің болмысын осыменен әшкерелейді. Мәселе фасадтық демократия дейсіз ғой жалпы. Мына Әбіләзовті қайтару жөнінде акциялар жиілеп кетті. Жалпы егер де қайтару керек болатын болса шетелден көптеген шенеуніктерді, онда талай елшіліктердің табалдырығын тоздыруға болады. Ал Әбіләзовқа келгендегі белсенділікті қалай түсіндірер едіңіз? Өйткені Әбіләзов қазір ақорда үшін нөмір бірінші жау ғой. Ақорда дейміз, есімізде Назарбаев тұрады. Назарбаев дейміз, есімізде ақорда тұрады.
Басқаша айтқанда, қазіргі билік ол Назарбаев. Сондықтан оғысының номер бірінші жауы мәбілес болғандықтан, бүкіл мемлекеттік күш, механизм соған жұмылдырып отыр. Ешқандай қаражатты даямай, күш қайратты даямай, барлығын соған жауып, осы қайткенде де сол Әбләзовті қолына түсіру мақсатында. Оның әртүрлі себептері бар. Негізгі себеп әрине Әбләзовтың шынменде қазіргі Қазақстан оппозициясының көсемі. Сол Әбләзовқа қарсы жасап жатқан амалдарында сатып алады ғой. Сатып алады. Студенттерді әртүрлі сондай бір артықшылықтар жасап, әйтпесе тағы да сол уәделері беріп, сосын оларды осындай адам жиіркенетін әрекетке жұмылдырады. Студент деген ертеңгі маман. Жастар ғой. Біздің болашағымыз. Ал оларды қазірден бастап, мына билік сол өзінің қалпына салып, өте жаман бір қалыпқа салып жатыр. Президент Назарбаев пен саяси аренада біраз саясаткерлер ұстасты. Әртүрлі жағдайда ойыннан шығып қалып жатты. Шығарылды. Шығарылды да. Назарбаев пен Әбләзов арасындағы партияның соңы қалай бітеді деп ойлайсыз? Италиядан сабақ ала ма Франция? Әлбетте, әлбетте. Егер ондай масқара жағдайдан сабақ алмаса, онда Францияның кім болғаны? Көзімен көріп отыр Италияда не болғанын. Онда тіптен үкіметтік күйзеліске дейін барды ғой жағдай. Үкімет орнынан кетерізді. Жекелеген лауазымды тұлғалар қызметінен кетті. Италияның үкіметі Алма Шалабаеваға және оның нәрестесі 6 жасар Алуаға қатысты заңсыздық орын алған мойындады. Бүкіл халықаралық құқық қорғау органдары белгілі, беделді. Олардың барлығы да ашық айтты, мәлімдеді. Италияда болған жағдай ол Қазақстан елшілігінің ұйымдастырған адам ұрлау әрекеті деп. Франция Италияның және басқалардың Ұлыбританияның қателіктерін қайталамауға мүдделі өздері үшін басқалар емес. Бізде өздерінің оппозициялық партиямыз дейтін саяси ұйымдар бар. ЖСДП, Азат, Ақжол да өзін солай көрсетеді. Осындай тұста осы бір саяси ұйымдардың үнсіз жатқандығын қалай түсіндіресіз? Сен қойып отырған сұрақтың өзі олардың шынменде кім екенін көрсетеді. Егер олар арасында да оппозициялық ұйымдар болса, басқалар емес, дәл солар мынандай жағдайда қазіргі қалыптасқан Әбләзовқа қатысты. Оның отбасына байланысты, жалпы оппозицияға байланысты жағдайда керісінше белсенділік танытып, халықтың алдына шығып, кесімді сөздерін айтып, тірліктер жасап жатар еді. Ал олардың барлығы болмағаннан кейін, бұлардың шын мәнінде кім екені содан көрінеді. Уақыт бөліп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Комитет жұмысына сәттілік тілейміз. Рахмет.